Сонымен қатар жыл көлемінде аянбай еңбек еткен қаламыздағы 12 үкіметтік емес қоғамдық және волонтерлық ұйымдары Шымкент қаласының әкімі Мұрат Айтеновтың атынан арнайы алғыс хатымен марапатталды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев 2020 жылды еріктілер жылы деп жариялап, әсіресе жастарға үлкен жауапкершілікті жүктеген болатын. Сөзімен емес, ісімен дәлелдеген еріктілер пандемия кезінде мұқтаж жандарға көмек қолын созып, игі бастамалардың жанынан табыла білді. Айта кетейік, марапат иелерінің қатарында отбасы банк акционерлік қоғамы, ізгіліктер жарысай қайырымдылық қоры, сенім медициналық еріктілер тағы басқа да ұйымдар бар. Біз пандемия кезінде, осы волонтер жылы кезінде өзіміздің үлесімізді қостық, әртүрлі көмегімізді көрсеттік ол мұқтаж жандарға, ардагерлерге, және әртүрлі шаралар жасадық осы волонтерлықтың деңгейін көтеру үшін оқыту жүргіздік, халықаралық компаниялармен бірге байланыста болдық. Соған байланысты қазіргі таңда біз үлкен осындай әкімнің атынан алғыс алып отырмыз. Біздің ұйымымыз үшін ол үлкен жетістік, алғысымызды білдіреміз, әрине өзіміздің жұмысымыз. Біз жалғастырамыз. Келесі жылда осы тек қана бір жылдың ішіне шектеліп қалмайды. Осы волонтерларға және біздің партнерларымызға үлкен алғысымызды білдіреміз.